Конвекция кезінде қуатты бұл түймесі пайда болады да, олар бір-бірімен жанаса отырып электрленеді. Сол кезде бұлттың бір бөлігі, мысалы жоғарғы, оң электрленеді, ал екінші бөлігі теріс электрленеді. Екі бұлттың арасындағы сондай-ақ бұлт пен жердің арасындағы кернеу ондаған миллион вольтқа жетеді. Нәтижесінде бұлттардың арасында немесе бұлт пен жердің арасында ғаламат, ұшқын, найзағай пайда болады. Біз жарқыл мен күркіреуді байқаймыз. Найзағайдың ұзындығы бірнеше километрге, ал оның арнасының диаметрі кейде метрге жетіп және одан да артып кетеді. Арнадағы ток күші ғаламат және кейде 200 килоамперге жетеді. Найзағай көбінесе биік заттарға түседі, ал биіктігі бірде екі заттың қайсысы жақсы өткізгіш болса, найзағай соған түседі. Дара тұрған құрылысты қорғау үшін одан онша қашық емес маңайға үшкір метал білегі бір қада орнатады. Ол терең жер астында жатқан метал затқа жуан өткізгішпен жалғастырылады. Бұл құрылығы найзағай қайтарғыш деген атауға ие болды. Оны жайтарғыш деп те жиі айтады.